Хей, сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге Джеско және мен бүгін Али Геймермен файт түсіретін боламын, достар. Біз Дискордпен түсірейін десек, бірақ оның микрофоны сынып қалған. Сол үшін біз деген чат арқылы сөйлесетін боламыз, иә, достар. Ал сіздер видеоға лайк басып отырыңыздар, достар, өйткені менде активность нөл, иә, достар. Бүгін қанша файт болатынын білмеймін, әйтеуір қанша раунд болса да, сонша раунд болсын, иә, достар. Міне, достар, о, сіздер подписка жасап отырыңыздар. Че то мынау қуып жатыр. Ал біз видеоға кеттік, достар. Міне, достар, біз деген мынандай жерге, тауға келіп алдық. Біз қазір файт жасайтын боламыз. Файт болады қазір, күтіңіздер. Так, қазір біз оған «Кит премиум ал» деп жазып жіберейік. Міне, жазып жібердік қазір ғана. Так, Дискордпен дейді. Қуасың ба сен? Е, мынауның, мынаның басы істемейді, достар. Е, келсеңіздер, лайк. Ой, кешіріңіздер, достар, байқаусызда не шығып кетті. Қараңыздар, қандай керемет текстур пак, киімі қандай, бронясы қандай керемет, иә, достар. Так, тезірек болса екен біздің файт. Так, тезірек жазса. Немене болып қалды мынау? Так, «Ештеңе жемейміз» деп жазып жіберейік, достар. Міне, ойбай, мынау не болып кетті? Егер де, достар, лайк, лаг болып жатса, кешіріңіздер. Так, не деп жазып жатыр екен мынау? Так, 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 мен файтқа дайынмын. О, наконец то, достар. Давай, комбо, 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 комбо. Комбит ете аламыз, комбит ете аламыз емес, комбит етуіміз керек. Так, комбит етуге тырысамыз, бірақ мынау деген прямой келеді, ұрады. Так, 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 Джеско жыртып жатыр деп айтып қойса да. Так, так, давай, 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 давай. Ей, мына мені өлтіріп тастады, достар. Мә, болмайды ғой. Қазір, тоқтай тұрсың. О, міне, достар, мынау қанша екінші. Ой, немене ұрып кетті мынау? Қаштым, короче. Мынау мал екен, чистый мал. Қаштық, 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 достар. Оның ол резко ұрып жіберді, сол үшін болмайды. Так, о, наконец то жылдамдық берілді. Так, тезірек қашамыз, тезірек. О, давай, давай, осыны секіреміз. Так, тезірек, тезірек. Ойбай, мынау жүгіріп. Ей, немене лагать етіп жатыр? В смысле? Ойбай, мынау ұрып бара жатыр. Давай, комбит етуіміз керек. Мә, мынада тоқтарсыңыз. Так, достар, ода зачарованный ботинка болды, сол үшін ол мені жеңіп кетті. Так, е, немене ұрып жатсың, мал? Мен «Басталды» деп жазғам жоқ. Міне, «Басталды» деп жазып жіберейік. Басталды, әне. Вот так вот, давай, комбит етуге тырысамыз. Тез, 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 тез. Мына жер қиын негізінде, достар. Мен қисық жерде комбит ете алмаймын дұрыстап. Хотя комбит етуге тырысамын, бірақ не получается, иә, достар. Міне, мынандай қисық жерлер маған ұнамайды. Казахстанский жолдар ғой, прикол өтпей қалды, достар. Так, мынаны комбит етуге тырысамыз. Ол мені айналады, мен оны айналам. Какой то бір странный комбо получается. Так, мынау прямой келіп ұра жаздады. Тағы да біз прямой келгіміз келді, бірақ болмай қалды. Давай, әлі айналып жүрміз, әлі айналып жүрміз. Кругом карусель, карусель, с нами веселее деп қойса. Мындай реально карусель болып кетті, достар, қараңыздар. Айнала береміз, айнала береміз. Че то быт болып кетті біздің комбомыз. Еще быт жол мынандай. Е, мынау немене мені ұрып жатыр? А, е мое, достар, оны мен, ол мені тағы да бір рет өлтіріп тастады, нечестно. Так, біз ол біздің үйіміздің қасында болған. «Хом а» деп жазып жіберейік. Міне, біздің үй, короче, мынау нубиктің үйі, иә, достар. Так, тезірек жүгіреміз, жүгіреміз, жүгіреміз. Анау қайда? Так, достар, «Тағы да раунд» деп жазып жіберейік, иә, достар, қызық болу үшін да. Так, тезірек. Мынау немене тығылып алған? Наконец-то шықты. Неге үйге жүгіріп баратырмын? Мынау қуа ма? Да ну, қуады ғой мынау, достар. Қуады екен. Реально қуады. Так. Менің артымнан жүгір. О, наконец-то. Так, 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 так. Мына немене ұрып бастап кетті. Так, мына жақта тут выключены драки, приватный жер. Так, давай, давай, ұрамыз, ұрамыз, ұрамыз. Болмай қалып жатыр. Карусель, карусель. Ұмытып қалдым, короче. Айбай, немене мені ұрып жатыр мына. Короче, достар, мен тегіс жерге кеттім. Әйтпесе анандай жерде просто невозможно комбит, немене лагать етіп жатыр. Пинг па? Так. Жүгіреміз, жүгіреміз, болсай, тезірек. Ё-моё, жаман лагать етіп жатыр, достар. Тезірек қашамыз, тезірек, болсай. Анау артта жүгіріп келе жатыр. No. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no деп қойса. Так, тезірек қашамыз, қашамыз. Так. Так. Мынау мені ұрып жатыр еще. Так, бағанағы, достар, өлтіріп тастаған себептері мен айтайын, бұл сылтау емес. Так, ой, ой, о, ол зелье ішіп алған еді бағана. Иә, достар, мына жерде нормальный сияқты мен кнопкаларым багается етіп қалды. Бір жерде көрдіңіздер өздеріңіздер, мен шыға алмай қалдым. Так, қашамыз, ой, айналамыз, айналамыз, айналамыз. Мынаны ұрымыз керек біз деген. Давай, ұр, есть, наконец-то тиді бір удар. Екінші удар тиді ме? Жоқ. Давай, мынау қашып бара жатыр. Мен нормально комбит ете алмай үшін. Так, тағы да ұрамыз. А, тезірек бол. О, давай, давай. А, қайда анау? Ё. А, достар, мына оның басы, достар, базар жоқ. Біз оны өлтіріп тастадық. Е, біз оны өлтіріп тастадық, достар. Қазір үйге телепортироваться етейік. Хом А деп жазайық. Ал кеттік, достар. Міне, достар, менің қолымда оның басы. Иә, достар, оның неге осындай менің маған хейт етіп қойған себебі, хейт етіп қойған. Так, ТПК, ол маған ТПК ТПА жазған. Так, достар, мен деген мына жерде нормальный жер жасап алсам, ол деген сындырып тастады. Мен нормальный комбит ету үшін нормальный жер жасасам, ол сындыра береді. Еще бағанағы қашқан себебім, қаштың дейді. То есть сенде аз хп қалды дейді. Так, үшінші раунд деп жазып берейік, достар. Бағана сен қаштың, ол кезде не хилс еттің деді, достар. Бірақ мен ол кезде хилс еткен жоқ, достар, иә. Енді вещи бога. Сен қуасың ба? Конечно, қуады екенсің. Так, достар, бағанағы жүгіргенді қаштың дейді, хилс еттің дейді. Бірақ сіздер көрдіңіздер, что менде не ё-моё, кешіріңіздер, менде почти полный хп болды. Право жетпейді деп жазып жіберейік. Міне, полный хп болды, и мен қашқан жоқ, мен нормальный жер іздедім, соны қаштың дейді. Осындай топастарға, топастар жындарыңызға тисе, онда лайк басып кетсеңіздер, достар. Так, мына жерде айналып жүре тұрайық. Так, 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 не деп жазып жатыр екен, қызық болып баратыр. Еще бағанағы өлтіріп тастағандарымды ол честно дейді. Ол негізінде вообще честно емес. Біреу басында ботинкамен зелье ішіп алған еді, содан соң зельемен өлтірді, содан соң ботинка қалды. Точно аласың сен. Я жаль, что сам аласың. Так, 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 так. Мен осындай киіммен қалай біреуді өлтіремін? Так. Осымен, достар, не видеоны аяқтаймын. Өкінішке орай, ол шығып кетті, неге екенін білмеймін. Ал видеоны лайк басып, комментарий жазып, каналға жазылып отырайық. Ұмытпаңыздар каналға жазылуды, иә, достар. Лайк басып отырыңыздар және комментарийге жазып кетіңіздер, кім жеңді, өз мненияларыңызды жазып кетіңіздер, достар, ол маған өте қажет. Ал мен осымен видеоны аяқтаймын. Видеоны лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар, достар.